Ал Түркия билігі коронавирусқа байланысты Иранмен арадағы шекараны жапты. Екі ел арасындағы Үгірбұлақ, Капыкөл мен Эсендерге өткізу бекеттері белгісіз мерзімге дейін өз жұмысын тоқтатты. Сондай-ақ Ираннан келетін ұшақ рейстері түнгі 23:00-ден бастап доғарылды. Алайда Түркиядан Иранға әуе сапарлары жалғасады. Айта кетейік, Иранда жаңа типті коронавирусты 43 адамның жұқтырғаны анықталды. Қатерлі вирус салдарынан қаза тапқандардың саны 8-ге жетті. Осылайша, Иран Қытайдан кейін коронавирус дертінен ең көп жапа шеккен ел қатарына енді.